профилактика деген бағыт бар. Жалпы барлық аудиторларды қамтып, халыққа дін мәселесіндегі сын қатерлерді ескертіп айтып шығуымыз керек. Бұны егер дұрыс жүргізетін болсақ, қазір білесіздер, ақпарат толассыз бұрынмен ақпараттық майдан жаңағыдай жүргізіліп жатқан кезде кез келген адам жат теріс көзқарасқа еріп кетуі мүмкін. Сондықтан оның алдын алу үшін жаңағы жат діни ағымдардың элементтерін халыққа жете түсіндіру керекпіз. Бұл бағытта біздің дайындайтын жаңағы мамандарымыз бөлек болу керек. Бәлкім оларға жаңағыдай қойылатын талаптар сол салаға қатысты болу керек шығар. Екінші, мынау реабилитация деген сала бар. Жат діни ағымдардың идеологиясына еріп, сол идеологиямен қаруланып алып, өмір сүріп жатқан көптеген азаматтар бар қазір. Біздің дін мәселелері зерттеу орталықтарының қызметкерлері негізінен көбінесе осы саладағы адамдармен жұмыс жасайды. Басқа да мына сауықтыру, дене сауықтыру орталықтарының мамандары осы салада жұмыс жасап жатыр. Профилактикаға қарағанда бұл саладағы жұмыс жасайтын адамдар барынша профилді тұрғыда мамандану керек. Ол ағымдардың сенімдік мәселелері, жаңағыдай өмірлік көзқарастарына қатысты соларды райынан қайтаратындай белгілі бір деңгейде маманданған білімді азамат болу керек. Үшіншіден, мынау радикалданып, қылмыс жасап, сотталып, мынау түзем мекемесінде отырған азаматтар дерадикализация бағыты ойдамыз. Бұл бағытта да жұмыстың өзінің ауыртпашылығы бар. Өзінің бір қиыншылықтары бар, өзінің белгілі бір талаптары бар. Бұл бағытта жұмыс жасайтын мамандарды да біз қазір жаңағы бөлек соған икемдеп дайындау керекпіз. Төртіншіден, мынау пробация дейді, жазасын өтеп шыққан азаматтарды қайтадан қоғамға бейімдеу. Енді бұл тек қана теологтың жұмысы емес, жаңағы социологтың, заңгердің, психологтың бірге атқаратын жұмыстары қоғамға қайтадан бейімдеп, қоғамның жаңағы қалыпты мүшесі ретінде дайындау үшін жұмыс жасау керек. Бұл төрт сатыда өте маңызды. Егер бұл төрт сатыда жұмыс жасаған кезде бір кемшіліктер орын алатын болса, онда мынау қоғамда діни сын қатерлер азаймайды.